Қазір жастардың ортасында мәдениет модада емес деген түсінік бар. Шынына келген кезде білімді болу үшін жалпы қазіргі әлемдік тенденцияда егер мәдениетті қарапайым этикетті білмеген болса, оның білімінен ешқандай пайда болмайды. Сондықтан міндетті түрде жақсы білім алған адам қазіргі мәдениеттің ең жақсы үлгілерін көріп біліп шығу керек. Енді тағы бір қызық нәрсе бар. Жалпы мәдениет өзгермейтін нәрсе емес. Мәдениет әр уақытта өзгеріп дамып отыратын құбылыс. Сондықтан маған мына қазіргі жастардың өз мәдениетін қалыптастыруға деген ұмтылысы ұнайды. Ең бастысы жаңарған мәдениетін, жаңарған тұлға. Солар бір жетістікке жетеді. Қазіргі оқуға түсуші талапкерлерге өзінің түсетін оқу орнының әлеуметтік мәдени жағдайын зерттеу керек, зерттеулері тиіс. Бұл бағытта, мысалға мен енді біздің университетке қатысты айтсам, біздің университетіміздің ең басты ерекшелігі бұл жерде түркі әлемінен келген 29 елден келген студенттер оқиды. Бұл ортақ түркі мәдениетін қалыптастыратын орталардың біреуі осы жер. Сол түркі халықтарынан келген студенттермен бірге оқу арқылы жалпы түркілік дүниетанымды қалыптастыруға болады. Бұл жалпы түркілік мәдениет тануға болады. Осы бағытта айтуға болады. Менің студенттерге айтар тілегім ең бірінші еңбек ету керек. Еңбек бүкіл жетістіктің негізгісі еңбек. Одан соң кез келген нәтижеге жеткенде, жетістікке жеткенде әр ісіне адалдықпен қарау керек. Адалдық басты шарттардың бірі. Қазір ең үлкен мәселелердің бірі әркім өз телефонмен ғана қарым-қатынас жасайды. Шектелу. Телефонмен ғана шектеледі. Ал шын мәнінде адамдармен тікелей, тірілей араласу, солардың мәдениетін қабылдау, өзінің жақсы жағын беру, біреудің жақсы нәрсесін, үлгісін үйрену, ол адамға өмірінде табылмайтын байлық. Ең басты байлық. Осы дүниеде адамдармен араласу, жақсыны, жаманды тану. Ең басты байлық осы. Мысалы үшін мен өз өмірімнен бір қызық нәрсені айтып берсем деймін. Жаңа қызық нәрсенің біреуі менің кітап табу алым болса, екінші бір қызық нәрсе мына тілдерге деген ұмтылысым, тілдерге деген қызығушылығым. Олардың бір жаңа кейін түрік тілін, Түркияға бару сапарым, одан кейін түркі халықтарын тануым, әсіресе мынау жан-жағымызды қоршаған, біздің Қазақстанның географиялық аймағын қоршаған бауыр халықтарымызды тану, олардың әдебиетін, мәдениетін тану мені осы түркология деген ғылымға алып келді. Түркология ғылымы мені соңында қазіргі таңдағы бірден бір түркі халықтарының халықаралық мәдени ұйымы Түрксой халықаралық ұйымына алып барды. Сол Түрксой халықаралық мәдени ұйымында Қазақстанның өкілі ретінде 10 жыл жұмыс істедім. Бұл менің түркітанушы ретіндегі үлкен тәжірибем болды. Әсіресе мәдениеттану, түркітану саласында осы ұйымда жұмыс жасау менің рухани дүниемді, менің танымымды байытты. Мені осындай табысқа жетелеген нәрселердің, қасиеттердің бірі табандылық. Екіншісі еңбекқорлық. Үшіншісі адамдармен араласа білу. Қалай айтсамыз, халықтық дипломатия дейміз ғой біз енді. Халықтық дипломатия ешқашан өз пікіріңді біреулерге таңбау, әркімнің пікірін сыйлау. Осындай бойымда бар қасиеттер менің дәл осы дәрежеге келуіме мүмкіндік берді деп ойлаймын. Қазіргі таңдағы университеттің ең басты 3 мүмкіндігі бар. Біріншісі халықаралық аренадағы танымалдығы. Екіншісі университеттің оқытушы профессорлар құрамындағы шетелдіктер, шетелден келген профессорлар. Үшіншісі бізде өте көп шетелдік студенттер оқиды. Бұл осы жердегі студенттердің ертең араласып бір мәдени орта, ғылыми орта қалыптастыратын үлкен мүмкіндігі деп есептеймін.